Бәріне сәлем, достар! Бәріміз білеміз, бір күнде 1440 минут бар, ал бір жылда 525 600 минут. Бір минутта не болуы мүмкін? Ойлап көрдіңіз бе? Адам өмірінде бір минут әп-сәтте өтіп кетеді. Бүгін сіздер бір минут ішінде әлемде не болатыны туралы білесіздер. Сонымен, біз бастаймыз. Бір минутта жер бетінде 260 сәби өмірге келеді. Олардың 15-і мүгедек болса, ал 116 сәби кедей отбасында дүниеге келеді. 108 адам өмірден көз жұмады, оның 18-і аштықтан өледі. Бір минутта жүрек 72 рет соғады. 141 адам жаңа үйге көшеді. Бір минутта 116 жұп отбасы құрады. Бір минутта 10 миллион темекі шегіледі және темекіден 7 кісі өледі. Бір минутта 5 рет жер сілкінеді және 6000 найзағай соғады екен. Марк Скуэ 21 мың доллар ақша табады, Билл Гейтс 23 мың доллар. Nike компаниясы бір минут ішінде 36 мың доллар табады екен. Бір минут ішінде 2500 тонна қоқыс жиналады, 60 көлік жасалады, 65 телефон экраны сынады, 2 миллион Гуглдан ақпарат ізделеді. Бір минутта әлеуметтік желілерде 580 сайт ашылады, 280 миллион хат жіберіледі. Бір минутта Твиттерге 280 мың жаңа ақпарат кіріледі, 250 мың фотолар Инстаграмға жүктеледі. 1,4 миллион минут Скайпта сөйлесіледі, 72 сағаттық видео Ютубқа орналастырады. Достар, сіз бір минут ішінде не істеп үлгересіз? Өз пікіріңізді комментарияға жазып кетіңіз. Видео қызықты болса, лайк басып, арнамызға тіркеліп кетіңіз. Бұл Казблогнет арнасы. Сау болыңыз!